Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен бірге қарапайым заттардан үй жағдайында тауық етінен дәмді паста дайындайтын боламыз. Өте тез дайындалады және де дәмді болып шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Ең алдымен тауықтың төс етін алып, оны осылай бөліктерге бөліп аламыз және де қиғашынан жіңішкелеу етіп тураймыз. Барлығын турап алғаннан кейін ыдысымызға салып дайындап аламыз. 2 бас пиязымызды кубиктеп тураймыз. Және де бізге 2 түйір сарымсақ қажет болады. Қажетті заттарды және де қажетті заттардың мөлшерін описаниеге жазып кетемін. Егер де видео ұнап жатса, лайк басып, қолдап кетулеріңізді сұраймын. Барлық заттарымызды турап дайындап алғаннан кейін табамызды қыздырып, табамызға бір шай қасық мөлшерінде сұйық май қосамыз. Көп сұйық май қосудың қажеті жоқ, дәмін бұзып жібереді. Сұйық майды көп қоссаңыздар еттеріңіз құрғақ болып қалады. Сары май қосып, ерігеннен кейін үстіне пиязымызды салып, жақсылап араластырып, пияздарымыз қызарғанша отта қалдырамыз. Бөлек ыдысымызға суымызды қайнатып, спагеттиімізді салдым. Кез келген макарон түрін қолдансаңыздар болады. Шала піскен кезінде үстіне дәміне қарай тұзын және де 2 ас қасық сұйық майды осы спагеттилер бір-біріне жабыспас үшін құйып, жақсылап бір араластырып, піскенше орташа отта қалдырамыз. Пияздарымыз қызарғаннан кейін үстіне тауық етін салып, жақсылап араластырып аламыз. Және де дәміне қарай тұзын және бұрышын қосып, орташа отта 5 минуттай ұстаймыз. Етіміз піскеннен кейін сарымсақтарымызды алып тастаймыз және де кілегейімізді қоямыз. Тағы да бір араластырып жіберіп, үстіне піскен спагеттилерімізді салып, араластырып аламыз. Дәміне қарай ірімшік қоссаңыздар болады. Ірімшік ерекше дәм береді. Ірімшігімізді толықтай салып алғаннан кейін ерігенше араластырамыз. Және де тағамымызды ұсына берсек болады. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін каналға жазылыңыздар. Ас болсын.